Жыл сайын зейнетақыға біршама пайыз қосылып отырады. Былтыр базалық зейнетақыға 8,5% қосылғаны белгілі. Жуырда доллардың қымбаттауына байланысты зейнетақы мен жәрдемақы тағы да индексацияланатыны айтылған болатын. Дегенмен доллар бағамы бүгінде біртіндеп түсіп жатыр. Осыған қарап алда өзгеріс болатыны не болмайтыны белгісіз болып тұр. Сонымен биылғы жылы, яғни 2025 жылы орташа зейнетақы көлемі қанша болды? 2025 жылғы 1 ақпандағы жағдай бойынша Қазақстанда жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 143.248 теңгені құрап отыр. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі хабарлады. Ведомствоның мәліметінше, жыл басынан бері қазақстандықтарға республикалық бюджеттен 346 миллиард теңге сомасында шамасында зейнетақы төленген. Оның ішінде базалық зейнетақы төлеуге 111,8 миллиард теңге, ынтымақты зейнетақы төлеуге 234,2 миллиард теңге қарастырылған. 2025 жылғы 1 ақпандағы жағдай бойынша елімізде зейнеткерлер саны 2.445.000 адам. 2025 жылғы 1 ақпандағы жағдай бойынша жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 143.248 теңгені құраған. Оның ішінде ынтымақты зейнетақы мөлшері 95.789 теңге, базалық зейнетақы 47.459 теңге. Бұдан бұрын хабарлағанда 2025 жылғы 1 қаңтарда базалық зейнетақы төлемінің мөлшері ұлттық банк айқындайтын инфляцияның болжамды деңгейіне сәйкес 6,5%-ға, ынтымақты зейнетақы 8,5%-ға, яғни инфляция деңгейінен 2%-ға оза отырып ұлғайтылған. Бұдан бөлек, мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 2023 жылдан бастап 5 жыл ішінде ең төмен базалық зейнетақыны ең төмен күнкөріс деңгейінің 70%-на дейін, ең жоғарғы 120%-ға дейін жыл сайын кезең-кезеңмен арттыру жүзеге асырылады. Мәселен, 2025 жылғы 1 қаңтардан бастап базалық зейнетақының ең төменгі мөлшері 32.360 теңгені, ең жоғарғы мөлшері 50.851 теңгені құрап отыр. 2018 жылғы 1 шілдеден бастап мемлекеттік базалық зейнетақы төлемі зейнетақы жүйесіндегі өтілімі ескере отырып, әр алушыға жеке тағайындалатыны белгілі. Бұл ретте 1998 жылғы 1 қаңтардағы жағдай бойынша ынтымақты жүйеде жұмыс істеген уақыты, сондай-ақ міндетті зейнетақы жарналары төленген кезеңдер зейнетақы жүйесіндегі еңбек өтіліне қосылатын болады. Егер азаматтың зейнетақы жүйесіндегі өтілі 10 жыл немесе одан аз болса, сондай-ақ мүлдем жоқ болса, базалық зейнетақы ең төмен күнкөріс деңгейінің 70%-на тең болса, содан кейін 10 жылдан асқан әр жыл үшін оның мөлшері 2%-ға арттырылып отырады. Ал егер сіздің еңбек өтіліңіз 20 жыл болса, базалық зейнетақы төменгі күнкөріс деңгейінің 90%-ын құрайтын болады. Еңбек өтілі 30 жыл немесе одан да көп болса, күнкөріс деңгейінің ең жоғарғы мөлшерінде, яғни 110% болып белгіленеді. Егер бір ай ішінде міндетті зейнетақы жарналары бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына бірнеше рет аударылса, жинақтаушы жүйе қатысу мерзімі 1 айды құрайды. Осылайша міндетті зейнетақы жарналары неғұрлым тұрақты және толық көлемде аударылатын болса, зейнет жасына жеткенде базалық зейнетақы төлемдерінің мөлшері соғұрлым көп болады. Өз кезегінде азаматтың жасына байланысты зейнетақы төлемдерінің мөлшері 1998 жылғы 1 қаңтардағы жұмыс өтіліне кем дегенде 6 ай қажет және зейнеткерлікке дейінгі кезеңдегі орташа айлық табысының байланысты болады. Алдағы уақытта зейнетақыға қатысты қандай да бір жаңалық болса, хабарлап отыратын боламыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.